Қазақстанның халық жазушысы Шерхан Мұртаза дүниеден озды. Бұл күллі алаш жұрты үшін орны толмас қайғы. Қайраткер қаламгер тәуелсіздікке дейінде егемендік жылдарында да қазақтың жоғын жоқтап, намысын қамшылаған дара тұлға болды. Жұрт оны қазақтың шерағасы деп атады. Себебі ол ұлттың рухымен, біте қайнасы болмысымен бір болып кеткен еді. Сондықтан қазақ журналистикасының нары саналғатын халық жазушысының есімі ел жадында мәңгі сақталады. Қаралы хабар қазақ елінің қабырғасын қайыстырды. 86 жасында халық жазушысы Шерхан Мұртаза бақилық болды. Тағдырдың жазуына амал бар ма? Десек те қайраткер қайтыс болғанымен артында өшпес шығармалары қалды. Табылған теңіз, мылтықсыз майдан, интернат наны, ай мен айша туындылар тұрғанда қалың оқырман үшін қазақтың шерағасы мәңгі жасай бермек. Шерағаның басқаларда басқа басшылардан ерекшелігі ол еш уақытта ішіне кек сақтамайды. Басқа басшылардың атына бір сөз, артық ауыз сөз айта қалсаң, ол сенің шығармаңды газет бетіне жолаттырмайды. Және сен туралы мақтаған тізімнен фамилияңды алып тастауға шейін барады. Шерағаңда ондай қасиет жоқ. Мен осыны ылғи да айтып жүрмін. Ер еңсесін тіктесін деп, оған сүйенген ел кері кетпесін деген Шераға қай басылымды басқарса да қасына мінезі бар азаматтарды жинады. Қайраткер ұзақ жылдар алаш арыстарының қысылтаяң кезін суреттеген қызыл жебе романын жазды. Бұл кітап қоғамды елең еткізіп, жастарға жігер сыйлады. Осы еңбекпен қаруланып өскен ұрпақ бүгін бабалар жолымен елге еңбек етіп жатыр. Бүкіл еңбегін саралай келіп айтатын болсақ, алаштың арыстаны еді ғой. Мына шер заманының шерханы болды. Және бетің бар, жүзің бар демей, айтарын ашық айта білген адам. Ол кісінің көптеген сөздері елдің, халықтың аузында қалды. Жазушының артында қалған атан түйеге жүк болар мол мұрасын бүгінгі буын салмақтай біледі. Ал кейінгі ұрпаққа оны ұғу аманат. Сөз киесін өзімнің кием деп білген қаламгер қай еңбегінде халықтың тұрмысын арнады. Енді ол кісінің ең үлкен алғашқы бір қыры, ол журналистік қыры. Бүкіл мына қазақтың басылымдарында Лениншіл жас, қазіргі жас алаш газеті болсын, Егемен Қазақстан газеті, Жалын журналының, Жұлдыз журналының барлығының бас редакторы болып қызмет істеді. Қазақ баспасөзі мен телерадиосының даму тарихында Шерхан Мұртазаның қолтаңбасы айқын. Өйткені ол жазушылық пен қайраткерлікті қатар алып жүрген еді. Сөз өнеріне имене келген жас буынның қанатын кеңге сермеп, алысқа шығу үшін ықпал еткен. Сондықтан бүгінде ел ішінде Шерағаңның шекпеннен шыққан деген ұғым қалыптасқан. Тәуелсіздік жылдарында ұлттық телевидениенің негізін қалап, өз қолтаңбасымен бірнеше бағдарламаларға жол ашқан болатын. Әрқашанда өзінің қайсар мінезімен, шыншылдығымен халыққа танылып, Шераға деген кезде әрқашанда оның осы турашыл мінезі еске түсетін. Қазақтың рухани кеңістігінде қолына қалам ұстап өмірін ұлт мұратын арнаған кез келген азаматтың өз орны бар. Ал солардың арасында қайсар мінезімен ел үшін қызмет еткен тұлғалар саусақпен санарлық. Ұлт намысы сыналған шақта Шерхан Мұртаза жанкешті еңбегімен қайыспас қара нардың жүгін көтерген еді. Ерен еңбегі де ескерусіз қалмады. Қазір қолына қалам ұстаған әрбір қазақ баласы қазақтың Шерханы жазған тағылымды туындыларын оқып, іргелістерін үлгі тұтады.